Армыстар қадырменді көрермен, төлдерінің тікелей феріндегі қайырлығын Қызылорда бағдарламасы өз жұмысын бастады. Бүгін тамыздың 14-ші жұлдызы, дүйсенбі, сәттіліктерге мол табыстарға толы болсын. Жаңа апта, жаңа күн, жарқын сәттермен айшықталсын дейміз. Ал дәл қазір назарларыңызға әдемі ән ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Жылы басталуына аз ғана уақыт қалды. Мектеп табалдырығын алғаш аттағалы отырған бүлдіршіндердің талабы оң болсын. Осы орайда баланы бірінші сыныпқа 6 жастан беру немесе тағы бір жыл күте тұру көпшілік ата-ананы мазалайтын сұрақ. Ата-аналар шешімді әдетте баланың тек зияткерлік дамуын ескере отырып қабылдайды. Алайда баланың мектепке дайын немесе дайын емес екенін түсіну үшін басқа да көрсеткіштерге мән беру керек. Көпшілік атана бірінші мән беретін нәрсе баланың білім алып, есте сақтау, зейін қою, ойлау, қиялдау және сөйлеу деңгейі. Егер бала барлық тапсырманы жақсы орындаса, атанасы оны мектепке беруге шешім қабылдайды.
Алайда баланың мектепке дайындығының басқа тұстарын елемей қоюға болмайды. Сондай ата-аналар баласын ерте дамыту мақсатында оны көптеген үйірмеге тасиды. Ал мұндай үйірмелер баланың жасына сай таңдалуы керек. Сонымен қатар балада ойнауға, қимылдауға бос уақыт болуы керек. Әйтпесе бәрін біліп барған бала оқудан жылдам жалығып кетуі мүмкін. Зияткерлік деңгейі жоғарғы балалардың өзі жиі бірінші сыныпқа баруға психологиялық тұрғыда дайын болмайды. Егер бала қандай да бір тапсырманы орындап 20 минут бір орында отыра алмаса, зейінін бір нәрсеге қоя алмаса, нұсқаманы есте сақтамаса, оның оқуында қиындықтар туындайды. Мұндай жағдайда балаға артық күш түсірмеуге тырысыңыз, уақытша қосымша үйірмелерін тоқтата тұрыңыз және баланың көңіл күйіне мән беріп, онымен бірге көбірек уақыт өткізіңіз. Білім алу тек ақыл ой емес, сондай-ақ қиын физикалық жұмыс. Бала ауыр рюкзак көтеріп жүруге, үйде және мектепте партада ұзақ отыруға мәжбүр. Ағзаның функционалды жүйелері мұндай жүктеме үшін жеткілікті түрде қалыптасқан болу керек. Бала ересектермен де құрдастарымен де сөйлесе білу керек және қоғамда белгіленген ережені қабылдай алуға жет. Егер бала құрдастарымен белсенді ойнаса, айналадағы нәрселерге қызықса және көп сұрақ қоятын болса, бұл оның әлеуметтік дамуын көрсетеді. Егер бала өтінішті нашар қабылдаса, ережелерді бұзуға үйреніп қалса, құрдастарымен ортақ тіл табыса алмаса, оның мектепке бейімделуі қиын болуы мүмкін. Мұндай проблема әдетте балабақшаға бармаған балаларда кездеседі. Олар сұрақ қоюға ұялуы немесе ересек адамнан көмек сұрауға қысылуы мүмкін. Сондай-ақ балалармен бірге ортақ нәрсе жасай алмауы мүмкін. Бірақ бұл баланың мектепте оқи алмайтындығын көрсетпейді. Бұл кезде ата-ана мен мұғалім тарапынан көбірек жұмыс істеу талап етіледі. Сонымен қатар бала қарапайым тұрмыстық дағдыларды білуі керек. Бау байлай алу, спорттық киімін кие алу, мектеп құралдарын сөмкесіне салу, қолын жуу және бірдеңені өздігінен істей алмаса, ересектен көмек сұрай білуі керек. Хабарымыз жалғастырамыз. Демалыс күндері баршамыздың ұйқы режиміміз бұзылатыны анық. Ертең демалыс қой деп, түнгі ұйқымыздың көбін кинофильм көруге немесе қыдыруға жұмсап, ұйқыға кеш жатудың зияны жетерлік. Себебі ұйқысы қанбаған, ұйқысыздықтан мазасы қашқан адамның альтруизм қабілеті төмендейді. Сондай-ақ сараң, тұжыраңқы, ашуланшақ болып кетеді. Ұйқының бұзылуы адамның мінез құлқының өзгеруіне әкеледі. Аз уақыттық ұйқыда ағза қалыпқа келіп үлгере алмайды. Сондықтан әрбір шаршаған күніңіз түрлі ауруларды қоздырып, аяғы өкінішке әкеп соқтыруы мүмкін дейді мамандар. Толығырақ келесі бейнеақпаратқа. Адам аз ұйықтағанда терісінде биологиялық зат алмасу процесі айтарлықтай бұзылады. Сондай-ақ бұлшық еттер дұрыс қозғалмай, ағзада артық май жиналады. Адамның ұйқысы қанбаған кезде тері қабатының майды өзінде сақтап қалуға тырысады. Осы кезде бұлшық ет үздіксіз қозғалыста болатын қан құрамындағы қантты қолдана алмай қалады. Осы өзгерістердің барлығы ақырында адамды семіздікке және диабеттің екінші түріне шалдықтырады. Көптеген адам ұйқысы үздіксіз дұрыс қанбай жүре беретін болса, салдары қандай болатынын білмей. Шын мәнінде мұндайда адамның есте сақтау қабілеті нашарлап, көңіл күйі түсіп, психологиялық күйзеліске ұшырайды. Ұйқы қанбаушылық адам өмірін қысқаруына әкеледі. 8 сағаттық ұйқыны 4-5 сағат қана ұйықтаған адам көлік жүргізсе, оның әрекеті басқалардан өзгеше қауіпті болады. Сондықтан ұйқыңыз қанбаса, ұзақ сапарға шықпаған абзал. Мамандардың айтуынша, аз ұйықтайтын адамдар екінші типтегі диабет, инсульт, инфаркт, күйзеліс дертіне шалдығуы мүмкін екен. Егер күнде нормадан төмен ұйықтасаңыз, онда адамның есте сақтау мен ден қою қабілеті әлсірейді және жұмысқа қабілеті төмендейді. Ағзаның иммунитеті әлсірейді, өмірлік маңызы бар органдардың жұмысы бұзылады. Жаңа туған нәресте тәулігіне 21-22 сағат, 6 айлық нәресте 14 сағат, 1 жасар сәби 13 сағат ұйықтайды, 4 жасар сәби тәулігіне 12 сағат, 7 жасар бала 11 сағат, 10 жасар бала 10 сағат ұйықтайды, 15 жасар жасөспірім тәулігіне 9 сағат, 17 жасар жасөспірімдер 7-8 сағат ұйықтаса да жеткілікті. Ал ересек адамдар үшін 7 мен 9 сағат ұйқы керек. Түн ортасындағы 5 минуттық ұйқы 6 сағаттық ұйқының демалысын сыйлай алады. Сондықтан ұйқысы қашып жүргендер немесе түнделетіп жұмыс істейтіндер жарым түнде уақытын бөліп жарты сағат ұйықтап алса, денсаулығына түсетін артық қысымды жеңілдететін болады. Бір түн ұйықтай алмасаңыз, жаңа клетка жасалмайды. Күндіз 1 миллион клетка жойылып, түнде 500 мыңы ғана
толғатын болса, денеңіздің қуат әлсірей. Ұйқыңыз қанбай жүретін болсаңыз, бауырдың қан жолының қызметі арта түседі. Бұл кезде бауыр олы заттарды шығара алмайды, яғни таза қан жасай алмайды. Салдарынан адамның өңі көгеріп тұрады, уақыт ұзара келе бауыр ауруларына шалдығады. Біз хабарымыз жалғастырамыз. Өрт, дауыл немесе су тасқыны сияқты табиғи апаттардың алдын алу мүмкін емес, дегенмен мүлікті күтпеген шығындардан сақтандыру арқылы тәуекелдерді азайтуға болады. Қазақстан Республикасы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің деректері бойынша 2023 жылға қаңтар-ақпанда сақтандыру сыйлықақылары 170 миллиард теңге болған. Бұл 2022 жылғы осы кезеңмен салыстырғанда 23%-ға көп. Сақтандыру сыйлықақыларының өсуінің негізгі қозғаушы күші ерікті мүліктік сақтандыру сыныбы болып табылады. Осы ретте назарларыңызға мүлікті қалай сақтандыруға болатын және сақтандыру шартын жасасу кезінде не нәрсеге назар аудару керектігін ұсынамыз. Арна қосулы болсын. Мүліктің жоғалуына, жойылуына немесе бүлінуіне әкелетін мынандай сақтандыру жағдайлар бар. Өрт, найзағай, жарылыс, табиғи апаттар, су басу, көлік құралдарын соқтығысуы, жер сілкінісі және басқа жағдайлар. Ал мұндай жағдайлар орын алған шақта сақтандыру компаниясын дұрыс таңдауға тырысыңыз. Сақтандыру компаниясының сақтандыру нарығындағы жағдайын зерттеңіз. Қазақстанда лицензияланған сақтандырушылардың тізбесін Қазақстан Республикасының қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің www.gov.kz сайтында қызмет рұқсаттары мен хабарламалар тізімі бөлімінде танысуға болады. Құжатты мұқият оқып шықпай, оған қол қоймаңыз. Бұл жерде сақтандыру шарты туралы айтылып отыр. Оның талаптарында тәуекелдер мен сақтандыру жағдайларының нақты тізімі, сақтандыру жағдайы басталған кездегі сақтандыру төлемінің мөлшері, сондай-ақ сақтандыру жағдайы басталған кездегі ұсынылатын құжаттардың толық тізбесі көрсетілуі керек. Егер шарттың талаптары түсініксіз болса немесе күмән тудырса, сақтандыру компаниясының менеджерінен сұрауға қысылмаңыз. Басқа сақтандыру компанияларының талаптарымен салыстырыңыз және өзіңізге ыңғайлы және қолайлы сақтандыру талаптарын таңдаңыз. Залалдың мөлшерін сақтандыру компаниясы өзіңіз немесе тиісті лицензиясы бар тәуелсіз сарапшы ұсынған құжаттардың негізінде айқындайды. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды әрі қарай әдемі әнмен жалғаймыз. Арна қосулы болсын. Сұлу дидары бақыт күлін маған сыйлады. Жүрегімнің сыңарысың, махаббаттың шырағысың, жарық еткен тұнық түн бағы. Жаным, еркемсің елігім,
барайлым, жолыңа қараймын. Жамалым жебегім, аяулым өзім тілегі. Хабарымыз жалғастырамыз. Өткен жұма Елордада өзіңді тап өзегіне орал атты дәстүрлі жалпы ұлттық ата-аналар форумы өтті. Шұғылалы шараға еліміздің түкпір-түкпірінен 700-ден аса ата-ана келді. Биыл 3-ші мәрте ұйымдастырылып отырған ауқымды жоба туралы студиямызға келген меймандарымыздан сұрап білетін боламыз. Таныс болыңыздар. Сен мен Болашақ Республикалық қоғамдық бірлестігі облыстық филиалының директоры Шакизат Қаратайұлы және Болашақ университеті жоғарғы колледжінің директорының орынбасары, форум делегаты жанашыр ата-ана Аида Смайылова. Бағдарлама төріне қош келдіңіздер. Енді жаңа айтып жатырмыз, барлық ата-аналардың басын қосқан үлкен республикалық форум болды деп. Жалпы форумда қандай келелі мәселелер қозғалды және бұл жобаның маңыздылығы неде? Қайырлы күн. Арнайы бағдарламаға шақырғандарыңыз үшін алғыс білдіреміз. Я жаңа өзіңіз айтып өткендей, өткен жұмада жалпы жұртқа арнап, қазақстандық ата-аналарға арналып, Сен мен Болашақ республикалық қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен биыл 3-ші мәрте дәстүрлі түрде жалпы ұлттық ата-аналар форумы өтті. Форумның тақырыбынан ақ көрініп тұр, өзіңді тап, өзегіңе орал, біздің сонау бабаларымыз салып кеткен жолды қайтадан түлетейік, сол жолды ұмытпайық, бала тәрбиесінде ата-ананың рөлінің маңыздылығын арттырайық деген мақсатта ұйымдастырылған форум өзінің нәтижесін берді деп нық айта аламыз. Себебі бір ғана дүниеден көруге болады. Біз биылғы форумда ата-аналардың санын 500-ге дейін келсе деп жоспарлағанбыз. Алайда несін жасырайық? 700-дің үстіндегі ата-ана біздің әлеуметтік желідегі парақшаларымызға шығып, колл-центрлеріміз арқылы арнайы форумның парақшасы ашылған сәттен бастап тіркелу сілтемелеріне келіп, біз қойған шектеуді әрі қарай алып кетті. 700-дің үстіндегі ата-ана деген бұл 700-дің үстіндегі отбасы деген сөз. Бұның әр жағында әрбір отбасындағы баланың тәрбиесі, келешегі мен болашағы да жатыр деген сөз. Ал енді жыл сайын өткізілетін бұл форумның мақсаты ата-ана мен баланың арасындағы қарым-қатынасты күшейту. Сананы тұрмыс билеген заманда бір уақыт болса да, бір сәт болса да баланың тәрбиесіне көңіл бөлу маңыздылығын арттыру. Түрлі психологтар, арнайы сала мамандарын тарта отырып өткізілетін халықаралық республикалық дәрежедегі коуч тренерлер келетін бұл жиында ата-аналар үшін көп деген маңызды күн тәртібіне түспей тұрған тақырыптар қозғалды. Әлеуметтік желілерден болсын, барлық ақпараттық сайттардан, телеарналардан беріліп жатты форум болған сәттен бастап. Сауабынан сұрауы көп болатын дейміз біз бұл форумды. Яғни кез келген маңызды миссияны бастаған тұста оның сұрауы көп болады. Оның артынан беретін жауапкершілігі мол болады. Осы тұста біздің бірлестіктің бастап отқан бұл форумының бір ғана шарадан көрінетін маңыздылығы, бір ғана шарадан көрінетін нәтижелілігі өміршеңдігі ұзақ деп айтқым келеді.
оны біздің өңірден де жалпы Қазақстанның әрбір өңірінен қатысқан атана сол жерде де растады. Қазір де біздің өңірден қатысқан 38 атана барып келді сол форумға. Әрбірі өзінің жеке ерекше ойымен ыстық ықлас пейілмен келді осы өңірге. Мен де осы дүниелерді бұрын білгенім 9, білмегенім 9 екен деп кеткен атаналардың саны көп болды ол жерде. Құрылтайшыдан бастап төраға, барлық келген қонақтарға өзінің ыстық ықыластарын білдіріп жатты. Бұл дегеніміз, бір сөзбен айтқанда, форум өз нәтижесін беріп жатыр деген сөз. Және бұл игі істер, бұл қоғамға берер пайдалысы мол игі шаралардың барлығы алдағы уақытта тоқтамай өтеді деген сөз. Қысқаша айтқанда осылай. Енді жаңа айтып жатырсыз, форумға әртүрлі халықаралық еліміздегі үлкен коучтар, тренерлер қатысты деп жатырсыздар ғой. Олардың тарапынан қандай ұсыныс пікірлер айтылды? Иә, дұрыс айтасыз. Біз тек өзіміздің қазанымызда ғана қайнамайық деген ниетпен жыл сайын әр елден бізбен бірлескен, бізбен ынтымақтастық орнатқан, келісімге келген тренерлерді, сала мамандарын тартып отырамыз. Биыл да халықаралық дәрежедегі тәжірибелі мықты маман ретінде, сарапшы ретінде Марина Чайка есімді өзіміздің ұлттық дәрежедегі, халықаралық дәрежедегі арнайы қонағымыз келді. Бір қонақтың өзі бірнеше тақырыптарды қозғап, аз ғана уақыттың ішінде өзінің осы біздің елдегі өтіп жатқан маңызды шарадағы ұсыныс пікірлерін айтып, көп деген дүниелерді қозғап кетті. Оның турасында мойындау керек, біздің еліміздегі бала тәрбиесіндегі ата-ананың беріп жатқан рөлінің маңыздылығын атап өтті. Біздің еліміздегі тәрбие процесінің ерекшелігін атап өтті. Біз ойлап едік дейді, шетелден біз сіздерге көп деген дүниелерді енгізгіміз келеді деп. А керісінше, біз сіздерден көп нәрсені алады екенбіз. Саналы ата-ананың моделі шынымен де қалыптасып келе жатыр екен деген ойда қалды халықаралық тренерлердің өзі. Ал енді тиісінше форумның аясында бұл дүниені тоқтатпай, әрі қарай жетілдіру керек деген, тиісінше көп деген европалық болсын, шығыс, батыстағы үлгілерді болсын. Әрине, ол жақта да біздің алар тұстарымыз бар. Сол дүниелердің барлығын жілігін шағып тұрып, атап-атап сол кездерде форумда айтып беріп өтті. Айда ханым, енді ата-аналар форумына бұл сіздің алғашқы баруыңыз ба? Форумнан жалпы қандай тәжірибе жинақтап келдіңіз? Жалпы осы уақытқа дейін республикалық халықаралық деңгейдегі әртүрлі шараларға қатысқанмен ата-аналар форумына бірінші баруым. Шын керек ең бірінші ата-ана ретінде бардым. Өйткені жасөспірім балам бар, колледждің екінші курсында оқиды және сала маманы ретінде, директордың тәрбие жөніндегі орынбасары ретінде бардым. Керемет инсайт алып қайттым десем де болады. Себебі мен өзімнің 10 жылдық тәжірибемде, тәрбие саласындағы тәжірибемде ата-аналардың әртүрлі түрлерін көріп келе жатырмын. Шыны керек. Мен өзім де ата-анамын. Мен жан-жағымда араласатын адамдарым да ата-ана. Біздер ата-аналар қазір мынау қоғамда ата-анаға көп сын айтылады ғой. Иә? Ұстазға қарсы қояды баланы, үйде баланы тәрбиелемейді, оқу орнына әйтере салған ата-ана баланың тәрбиесін. Барлық тәрбие мұғалімде. Иә, барлық тәрбие мұғалімде, мектепте, оқу орнында, таңертеңгі кешке дейін жұмыста ата-ана. Енді сіздер тәрбиелеріңіздер, мен оқу ақысын төлеп отырмын, не болмаса грантта оқыса баласы, мемлекет төлеп отыр оқу ақысын менің балам үшін. Мен таңертеңнен кешке дейін жұмыстамын, менің қолым тимейді, сіздер балаға жауаптысыздар деп оқу орнының мойнына іле салатын ата-аналарды да көріп жүрміз. Мінекей сол тұрғыда жалпы біз шыны керек форумның өзінің мақсатына жеткен форум болды, ата-аналарға түсіндіруге тырысты. Ең бірінші тәрбие ол отбасында беріледі. Ал қалған институттар жалпы қоғамдағы, олар тек қана сіздерге көмекші құрал. Ал негізгі тәрбие осы отбасында беріледі деп. 700-дей ата-ана қатысқан, 16 өңірден келген ата-аналардың белсенділігін көрген кезде мен керемет өзім инсайт алып айттым. Соның ішінде мынау үш сөз сол форумда қайта-қайта айтылған менің есімде мықтап қалды. Оның біріншісін осы Сенімен болашақ республикалық қоғамдық бірлестігінің құрылтайшысы айтты. Сахнаға шықты да микрофонды алып та айтты. Отбасыңыздағы дастарханның басында өсек емес, өсиет айтыңыздар деді. Сол кезде мен ойланып қалдым. Расында өсиет айтатын отбасылар қазір өте аз екені ол белгілі. Көбінесе,
ағайын тусты, өсектеумен, күнделікті, не болмаса, ішіп жем, барған жері, тойы, тумалағы айтатын, сондай бір күйбең тіршіліктің маңайындағы нәрселер көп айтылады негізі. Одан кейін екінші айтылған, тектілер ту көтереді, тексіздер шу көтереді деген. Шыны керек қазір шу көтеретін атана өте көп қой. Қазір енді барлық бұқаралық ақпарат құралдарынан оқып көріп отырмыз, көзіміз ашық. Жаңа көп балалы болса да атана бір үкіметке міндет сияқты, әкіматтың алдына барып, бір шу шығарып, бермейді, неге бермейді бізге деген сияқты мәселелер көп кездеседі ғой. Ал біздің аналарымыз, біздің аналарымыздың аналары қанша көп баланы дүниеге алып келсе де, үкіметке ешкімге тіпті өзінің әулетіне міндет қылмай, өз жарымен баланың тәрбиесіне көп көңіл бөліп, оқытып, тоқытып, біз адам етіп шығарды ғой. Қазір ойлаймын да, жас аналар неге сондай деңгейге түсіп кеткен деп кейде өзім толғанам. Мінекей үшінші естіген дүнием, әйеліңе қалай еді, ұмытын қырап қалдым, әйеліңе кісі жоқ, әйеліңмен кісі жоқта сөйлес, балаңмен ел жоқта сөйлес деген. Мінекей осы үш қағида керемет, менің миыма сіңіп, сол туралы мен қайтып Қызылордаға жол жүрерде, сол үшеуін қайта-қайта қайталай бердім де, қандай керемет айтылған сөздер деп. Енді аталар форумы өте керемет, ерекше форматта өтті. Біз алатын бір жаттанды шығып, баяндама оқып, түсіп кетіп деген сияқты емес, мына отырған 700 ата-ананың әрқайсысын оятуға тырысты. Біз сіздерге ой салуға келдік деп бастайды әңгімелерін спикерлер. Ой салуға келдік сіздерге деп. Расында ең бірінші балаға тәрбиені беретін біз отбасы, содан кейін ғана барып балабақша, мектеп, колледж, университет және орта береді балаға тәрбиені. Мінекей соны ұғындыруда форумның үлесі ерекше және ойлайым жылдан жылға ол форумға қатысатын саналы ата-аналардың саны артады деп мен үміттенем. Енді мұндай форумдардан жалпы балалардан баланы қоғам болып, орта болып қалыптастыру жайлы сіздің көзқарасыңыз қандай? Біз қаншалықты осы кезде қалыптастырып ала жатырмыз? Қолымыздан келіп жатыр ма ол нәрсе? Келіп жатыр. Барлық қазіргі мынау тәрбие саласына, тәрбие жұмысына қатысты мекемелердің, ұйымдардың барлығының қазір мүддесі бір. Мүддесі бір. Шыны керек, ата-аналар біздер балаларымыздың сырттан немен айналысып жүрген білмейміз. Білмейміз. Қызым үйде, қылығы түзде деген қазақта әдемі сөз бар. Қазіргі ата-аналар тіпті баласына синтетикалық есірткі қолданып жүргенде білмеуі мүмкін. Неге? Өйткені баяғы нашақор мен қазіргі нашақордың айырмашылығы екі түрлі. Баяғыда кәдімгідей көз алды көгөлім деген шашы иба-тиба, мынау қолының бәрі жара нашақор болса, қазіргі синтетикалық есірткіні қолданып жүргенде жүрген кейпін баланың сіз білмей қалуыңыз мүмкін. Неге? Өйткені оның ешқандай белгісі жоқ та. Сол сияқты қазіргі мынау вейп шегетін жастар көшеде өтті. Бұл тақырыптар арасында қазір талқылайтын боламыз. Форумға ата-аналарды қалай таңдадыңыздар? Әлде бір ерікті түрде өздері баратын ата-аналар тізімі жарияланды? Дұрыс айтасыз, өте орынды сұрақ. Көп адам осы форумда, былтырғы форумда да сұрап жатты. Шынымен де ата-аналар өзі келе ма? Күштеу жоқ па? Бұл жерде бір формалдық дүние жатқан жоқ па деп ар жағын қазады. Ашық айталамыз, әрбір ата-ана өз еркімен келеді. Біз осы сенмен болашақ миссиясына шыққан жолда әрбір өңірдегі педагогикалық жалпы тәрбие процесіне қатысы бар мекемелермен тығыз қарым-қатынас орнатып келе жатырмыз. Біздің өңірде де Қызылорда облысының әкімдігі, Қызылорда облысының білім басқармасы, сол білім басқармасына қарасты білім ошақтары, балабақша бар, мектеп бар, колледж, университеттер бар. Осылардың барлығымен біз мейлінше тығыз қарым-қатынас орнатқанбыз. Аудандар болсын, біздегі ауылдар болсын негізгі мақсатымыз. Енді бізде бірлестіктің жанында Қазақстан бойынша қазір жалпы енді қысқаша айтып өтсем, сарапшылар кеңесі деген дүние бар. Яғни қазіргі заманауи тілмен айтқанда амбассадорлар. Бірлестіктің жанашыр, сарапшы ата-аналар құрамы. Қазірдің өзінде республика бойынша 247 ата-ана біздің бірлестіктің сарапшыларының құрамында тұр, ресми түрде. Әрбір жаңағы айтып өткен ата-аналар сарапшыларымыз өзінің отқан жерінде, өзінің жүрген ортасында бұл бірлестіктің жалпы осы ұйымның миссиясын
насихаттап, айтып, келіңіздер, ұйымға қосылыңыздар, ешқандай да ақысы жоқ, тегін түрде ел болашағы үшін бірлескен жұмысты айтады ғой, саусақ бірікпей, ине ілікпей дейді. Бірігіп жасайық, елдің, ұлттың, ұрпағымыздың болашағы бір ғой, келешегіміз керек қой деген мақсатта қосылған аталардың саны өте көп. Мінекей, осындай форум секілді үлкен маңызы бар шараларда жаңағы айтып өткен сарапшылар кеңесіндегі біздің аталар көмекке келеді. Көмекке келгенде қалай? Яғни біз айтамыз ғой, сарафанное радио дейміз. Бірінен бірі естіп, бірінен бірі құлағдар болып, мен де қатысайын, керек екен, мен де бала тәрбиелеп отырмын, маған да қызық екен деп келген ата-аналардың саны өте көп қарасы. Мінекей, біз 500 деп жоспарлаған форум қатысушылар саны 720-ны құрады. Ойлап қараңыз, біз қосымша залдың ішіне орындарды қосуға тура келді. Біз одан қашпаймыз, біз қайта қуанамыз бұл дүниеге. Жаңағы Айда Есенгелдіңіз айтқандай, бұл форумға қатысатын, жыл сайынғы дәстүрлі форумға қатысатын саналы ата-аналардың саны жыл сайын арта беретініне біз кеше өткен форумда тағы бір мәрте көзіміз жетті. Және ол бізге үлкен жауапкершілік артты. Демек, жаңа форматта, енді ерекше форматта болатын форумда келесі жылы біз миллион ата-анамен қарсыламыз деген үлкен үміт бар десеңіз. Мың ата-анамен. Мыңның үстіндегі ата-анамен. Бізде арайлым былай ғой. Кешегі форумда, әрбір форумда жалпы қарар қабылданады. Қаулысы, резолюциясы дейміз, қорытындысы. Бұдан біз не алдық? Қандай нәтижеге шықтық? Қандай қадамдар алға жылжыды деген секілді. Біз жалпы жоспарда келер жылы бұны тек бір күндік қана емес, бірнеше күндік форум қылып өткізу жоспарымызда бар. Онан да бөлек, біз келер жылы тек қана сол ұйымдағы, болмаса бір белгілі азаматтар ғана емес, ата-аналардың өзін ата-аналардың алдында сөйлету мәселесі де қаралып жатыр. Көрдіңіз бе? Сіз мысалға кез келген бір жастың мәселесін сөйлесетін кезде үлкен кісіні апарсаңыз тыңдай қоймауы мүмкін, түсіне қоймауы мүмкін тыңдаса да. Сол секілді ата-ананың тілін ата-ана түсінеді. Көрдіңіз бе? Баланың тілін бала деген секілді. Біз сондай ерекше форматтарға, ерекше бір жүйелерге көшуді жоспарлап отырмыз алдағы кезеңнен бастап. Форумның форматы жайлы тағы да айтып кетейік. Несімен ерекшеленді, үшінші жыл қатарынан өткізіліп жатыр ғой енді. Жылда-жылда жаңа бір нәрсені қосуға ұмтылатын шығар ұйымдастырушылар. Дұрыс айтасыз. Биыл форумда ерекше болды, себебі бірлестік 2023 жылдың басынан бастап жалпы Қазақстандағы 6 өңірде 6 түрлі тақырыпта пилоттық жобаларды бастады. Сол пилоттық жобаның ішінен үздік жалпы енді нәтижелігі халыққа сұранысқа ие болып танылған 3 пилоттық жобаны біз сол форумда көрсетуді мақсат тұттық. Және сол 3 аталмыш пилоттық жоба ата-аналардың назарына ұсынылды нәтижесі. Олардың қатарында болашақ жеңімпаз, өмірің өз қолыңда және біздің өңірде 3 ай бойы өткізілген тазалық өмір айнасы пилоттық жобасы жалпы жұртқа, жалпы форум қатысушыларына ұсынылды. Форумның ең маңызды фишкасы дейміз ғой, ең маңызды көрсетер бір дүниесі осы біздің өзіміздің көзімізбен көрген, қолымызбен ұстап сезінген пилоттық жобаларымыз болды. Және пилоттық жоба оң нәтижесін берді, өзінің нәтижесін көрсетті. Алдағы кезеңде бұны біздің барлық өңірлерімізде жүзеге асыру жоспарда тұр. Жаңа оқу жылынан бастап әрине, 42 айынан бастап. Мысалы айтып өтейін, форумның жаңа форматы жайлы. Ең бірші біз барған кезде бүгінгі тақырыпты ашатын керемет пролог қойылды, театрландырылған қойылым. Ата әже, немере және баласы келіні жайлы. Керемет залда бір жыламаған адам қалған жоқ. Кәдімгі өмірдің шындығын көрсетті бізге. Және бұл форумға не үшін келіп отырғанымызда сол қойылым арқылы тақырыпты ашып түсіндіріп берді. Біз уже әрі қарай форумның мақсатын білдік. Иә, мақсатын, тақырыбын. Не туралы айтылатындарын білдік. Одан кейін жаңағындай керемет эксперттер пленарлық отырыс кезінде баяндамалар жасады. Бір селк еткізетін баяндамалар. Барып трибунаға шығып, оқу емес, залдың ортасына тұрып, халықпен, ата-аналармен қарым-қатынас жасайтын баяндамалар оқылды. Содан кейін түскі аста болдық, одан кейін түстен кейін секциялық отырыста тоже барлығымыз бір жерге жиналдық. Сол жерде тағы да жаңағындай керемет тақырыптар. Кәдімгі бізді қазір жасөспірімдерді бала тәрбиесіндегі толғандырып жүрген мәселелер.
қозғалды. Және атанамен кері байланыс болып, сұрақ жауап айтылып, ең соңында қорытындыланды. Біз ұсыныс айтқан кезде бұндай ауқымды тақырып қой, өте ауқымды тақырып қой, тәрбие тақырыбын бір күннің ішінде таңертеңнен кешке талқылап тұрса ол мүмкін емес нәрсе. Біз ол тәрбиенің бір саласын ғана қамтуымыз мүмкін бір күнде. Сондықтан біз форумның ұйымдастырушыларына тілек айттық, өтініш келесі жолы бұндай, ол енді республикалық болғаннан кейін де бір күн аз. Бір күн аз. Ол бір күнде оған сыйғызу мүмкін емес деп, біз әлі де бір шөліміз қанбай, сусап тұрған сияқты болдық. Өйткені уже сұрақтар қойып жатқан кезде атаналар шаршаңқырап қалды біраз, сондықтан екінші күнде де жалғасын тапса екен деп жаңағы өтініш айттық. Сондықтан келесі жолы бұндай форумдар екі күнді, үш күнді құрап бір үлкен келелі мәселелер әлі де тереңінен талқыланып қана қоймай, тәжірибе алмасу алаңы да іске қосылады деп үміттенеміз. Енді көптеген мәселелер бар деп айтып жатырмыз, енді бірнешеуіне біз тоқталып өтейікші. Қазіргі таңда бізде еліміз жасөспірімдер арасындағы суицид мәселесінен белгілі бір орында тұр. Көрсеткіштеріміз өте енді көңіл көншімейтін жағдайда. Осы ретте балалардың өмірге деген ынтасын арттыру, сонымен қатар енді электронды шылым болсын, жаңағы есірткі түрі болсын, цифрлық мәдениеттердің дамуы, осы мәселелер аясында өздеріңіздің ойларыңыз білсек. Мен ылғи жылда бірінші курсты қабылдап алған кезде балаларды ең бірінші жиналыс жасаған кезде балаларға айтатыным бар. Балаларына қазір заман ағымымен ілесіп өмір сүретін. Енді кез келген адам өзінің заманының ағымына қарай ілесіп өмір сүреді. Біздің қазір заманымыз қайсыған келіп, біз цифрлық технологиялар заманына келіп тұр. Мүмкін бұрындары жан жағымызда қазіргі болып жатқан барлық негативтерді мен ойлаймын болмады емес, болған шығар мүмкін біздің заманымызда да, бірақ оның барлығы қазіргі дәл қазіргі цифрлық технологияның дамып тұрған заманындағындай таратылған жоқ ақпарат. Болып жатқан шығар мүмкін ауылдың ана жерінде мына жерінде, бірақ біз ол жағдайды білген жоқпыз. Және үлкендерімізде айтпаңдар оны, тыныш үндемеңдер, жамандықты айтсаң көбейеді деген сияқты тыйым салып отыратын. Ал қазір бәрі ашық, телефонды ашып қалсаң ақпараттың түр-түрі көп, жақсысы, жаманы, сорақысы деген сияқты. Сонда балаларға айтам ғой енді, мынау телефонсыз қазір күнгі өлетін заман емес, барлығы ақшада ішінде, ақпаратта ішінде, білімде ішінде, бәрде ішінде болып тұр қазір. Сондықтан да мынау сені не дамытатын, не құртатын зат. Қайсысын таңдайсың өзің білесің. Телефонды қолың алғанда сен фильтріңді іске қос. Бұл ақпарат менің дамуыма керек па, әлде керек емес па? Сенде екі жол таңдаулы. Бірі осы телефонның, смартфонның көмегі арқылы өзіңді керемет тұлғаға айналдыру. Ондағы әртүрлі тренинг, вебинарларға қатысып, кітап оқып деген сияқты онлайн, өзің дамыту курстарына қатысып, сен керемет адам болып шығаласың. Не болмаса, өзгелердің өмірін қарап, уақытыңды құрбосқа өткізетін, ішіндегі жаман саған керек емес, сені дамытпайтын дүниелерді көріп қана жататын, қолы ешқандай жетістікке жетпеген, бір 30-ға келген кезде жұмысы жоқ, жетістігі жоқ, дивандағы сыншы болып қана болатын сенде екі жыл бар. Соны таңда деп мен ылғи айтам балаларға. Сол сияқты жаңағы синтетикалық есірткіні де, вейпті де балаларға айтқан кезде түсіндіріп, екі жолды таңдайсың. Не мынау, не мынау. Қызығушылық танытып көрдің ба, осы жерден тоқтат болды, әрі қарай сенде екінші таңдау, мына жолды таңда деген сияқты. Енді біздер оқу орны барысында керемет іс-шаралар, тренингтер балаларға өткіземіз ғой, дәл жаңағындай. Соны біз енді ата-анаға ұғындыруға тырысатынбыз. Шыны керек, көп уақыт ата-ана оқу орнына қол үзіп қалды. Болды сондай жылдар. Тек қана бір шақырған жиналысына ғана келеді, онда да келеді, алдын ала келіп, мен жаңа пәленшекеңнің мамасымын ғой, мен тезірек айтасыз ба, мен жұмысқа кетуім керек, бір жыртақ затқа сұранып келдім деп, ата-ананың 70% солай келеді, 30% ғана залда отырады, жиналысының соңына дейін қатысып кететін сондай болатын. Қазіргі ата-аналардың құштарлығы, олардың қызығушылығы баланың тәрбиесіне деген өте жақсы дамып келе жатыр қазір. Атана қызығушылық танытуда, сондықтан жаңа айтып отырмын ғой сөзімнің басында, тәрбие саласына қатысты мамандардың, мекемелердің, ұйымдардың барлығының мүддесі бір.
жасөспірімдердің құқық бұзушылығының, суицидінің жаңағы, синтетикалық есірткіні қолдануының, жаңағы жыныстық тиіспеушілігінің алдын алу барлығының. Сол мақсатта біз барлығымыз бірігіп өте тығыз байланыста жұмыс істеудеміз. Сіздің осы тақырып аясында айтарыңыз болса? Айда Есенкелдіқызы тәрбие процесінде айтылса, біз осы орбитада жүрген, жалпы бір ортада жүргеннен кейін тәрбие процесі деп жатыр. Суицид мәселесі өте өзекті, біз айтып өткен. Ол қазіргі қоғамда өте белең алып тұр. Біздің бірлестікте психолог мамандар жұмыс жасайды. Өздеріңіз оны қоғамда жалпы жақсы біліп қалды қазірдің өзінде. Кез келген аяқталған, немесе аяқталмаған, немесе превенциялық, немесе поственциялық жұмыстарда осы психолог мамандардың маңызы өте, рөлі өте маңызды. Бұл не деген сөз? Қазір біздің қоғамда ашық айту керек, психологқа бар десе, жынды адамды елестетеді, бір есі дұрыс емес деген секілді. Психологқа қазіргі кездегі, біз айтамыз, зет ұрпақ дейміз, біздің эмоционалды тұрғыдан өте сезімтал, эмоцияға өте белгіш біздің ұрпақ, зет, альфа ұрпақтарымыз. Бұларды біз күн сайын баланың тәрбие беру процесінде әке мен анадан бөлек жалпы қоғамның вниманиесі дейміз, көңіл бөлуінен қалып баратқан сезінуіміз қажет. Бұл жерде психологтарға апарып, немесе психологиялық олардың кеңестерінен өткізу баланың тәрбие процесінде, ол өте маңызды. Сіздер білесіздер ма? Бала қай кезде өз-өзіне қол жұмсайды, немесе өз-өзінің өмірінің мақсатынан жоғалып кетеді, көңіл бөлмеген жағдайда. Жалғыз қалған кезде, жабыққан сәтте, немесе бір тұрмыстық мәселеге жолыққан кезде, досы менімен ілесіп қалуда мүмкін, немесе қызы жігітінен айырылысып кеткен шақтарына, өзі бір бозбала шақтан бойжеткен шақ, сондай бір өтетін өтпелі кезеңде де бұл өте маңызды. Сіздер зерттеуде ашып қарасаңыздар, біздің бірлестікте де бар ондай зерттеулер. Тек сол өтпелі кезеңдегі ұл қыздарымыз осы суицидке барып жатады. Яғни болмашы кішкентай ғана мәселелерден шығып кетіп жатады. Мәселенің бұл жерде енді болмашы нәрсені түсіндіріп беретін ата-ананың тарап болмай жатыр ғой. Бұл өтіп кетеді деген нәрсені бір қолдау көрсететін, көмек көрсететін. Біз сіздердің де эфирлеріңізге жалпы ақпаратқа шығып жатқанда айтамыз, әлеуметтік желі арқылы. Қазір қазақстандық қоғамдық институттардың зерттеуінде ол бізде де бар. 100% ата-ананың 30% кешкісін жұмыстан кейін үйіне барған кезде балаға көңіл бөледі, қалған 70% жоқ, көңіл бөлмейді. Көрдіңіз бе, ол үлкен катастрофа біз үшін. Біз соны қорқынышпен қабылдауымыз керек. Біз бұны кеше форумда да айтып өттік. Әр атана сезіну керек. Үйіңе барғанда дүние күйіп баратса да, әлем төңкеліп баратса да балаңа көңіл бөл. Сөйлес, ұғын, материалдық тұрғысынан бөлек моральдық жан тәніне, оның күйіне көңіл бөл. Сонда ғана сіз айтып отқан суицид, біз талқылап отқан, шешімін таппай отқан мәселелер, педофилизм, оның ар жағындағы орнып жатқан жасөспірімдердің осының барлығы жаймен-жаймен пайыздық көрсеткішпен азаяр еді. Қазір біз айтамыз, әженің әлдейі жоқ, атаның әй дейтін сөзі жоқ, әлде айтпақ түгіл ертек айтатын әжені аңсап қалдық біз қазір. Мойындауымыз керек. Біз өзіміздің мәселемізді, өзіміздің жарамызды ашпасақ, бізде сырттан келіп ешкім жанашмайды. Біз осыны мойындай білеміз. Қазір енді ересектер өздерінің бас проблемаларын шешуінің өзі қиын болып тұр. Бала тәрбиелемек түгіл былайша айтқанда. Сананы тұрмыс билеген заманда бірінші орынға біз приоритетке қаржы табуды, қалай жақсы өмір сүрсек, әдемі киінсек деген нөлдерге мән беріп кеттік. Яғни сыртқы дүниемізге. Ал біз ішкі жан дүниемізді бірінші орынға шығарсақ, жаңағы айтқан, біз айтып отқан мәселелердің барлығы шынымен де мәселе болмас еді. Сол форумдағы балаға көңіл бөлу сөзің аузында Шәкизат, иә, көңіл бөлу, баламен бірге уақыт өткізу, иә, баламен бірге әртүрлі уақыт өткізуге болады. Баламен бірге сапалы уақыт өткізу, сапалы, яғни баламен бірге жай отыру емес, және әркім өзінше жаңағы ұялы телефондарымен, соның ішінде, соның әлемінде әркім бала, әке, ана, тағы да қыз бала деген сияқты әркім өзінің әлемінде емес, сапалы өткізу. Мен отбасымда, біздің отбасымыздың дәстүрлері бар, біздің жақсы көретін керемет мейрамдарымыз бар, балалармен бірге қарсы алатын жаңа жыл, яғни қазақтың жаңа жылы Наурызды біз ерекше қарсы аламыз. Содан кейін балалармен бірге ойнайтын ойындарымыз бар,
атап айтпай қояйын, иә. Одан кейін балалармен бірге көретін сүйікті телесериалдарымыз бар. Бірге біз енді мен отырып, иә, талқылап отырып. Біз дастархан жайғандан кейін, иә, енді телевизор көрмеңіздер, ұялы телефон шықпаңыздар, бір-бірлеріңізбен әңгіме айтыңыздар деп жатады ғой. Бірақ енді кез келген нәрседегі ең бір жаңағы несін таңдап аласың ғой. Енді телефон шықмай қояйық, бірақ дегенмен теледидардан көрейік сүйікті сериалымызды, бәріміз бірге отырып талқылаймыз дейміз да. Соның ішінде қарым қатынастары, әзілдері, күлдіретін соның барлығын талқылап отырып бірге көреміз. Ол сенбі жексенбі күндері міндетті түрде, өйткені кешке әркім әртүрлі уақытта келеді деген сияқты. Сонда енді қарапайым отбасына сай өзіміздің ұстап алған ұстанымдарымыз бар, солармен бірге өткіземіз. Және балалармен бірге әртүрлі ойын сауық орындарына бару, негізі мынау көбінесе мынау ақша құртатын жерлерден көрі шамалы табиғат аясына деген сияқты барғанды жақсы көреміз отбасымызбен. Енді сұхбат соңына қарай, жалпы сен мен болашақ қоғамдық бірлестігінің біздің аймақтағы алдағы уақытта жоспарда тұрған жұмыстар қандай? Біздің аймақтағы жоспарында жалпы республикалық бірлестік болғандықтан барлық өңірлердегі жоспарында жаңа оқу жылынан бастап бізде қазір үлкен реформациялық жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Осы форумның нәтижесін қосамыз оған әрине. Ол жерде қыркүйек айынан бастап біз нақты бағыттарды қойып аламыз. Сенмен болашақ ата-аналар үшін жалпы құрылған үлкен миссиялық бірлестік. Бұл ата-ана үшін не береді бірінші? Біз осыны айқындап алайық. Біз бірінші жылдары насихат жүргіздік. Екінші жылдары біз осы ортаға ата-аналардың басын қосайық деп мүшелікке қазірдің өзінде 116 мыңнан астам ата-ана мүшелікке кіріп отыр. Осындай мақсаттағы жұмыстар жүргіздік. Яғни танылу процесі, қоғамдағы рөлін, маңыздылығын қою, орнықтыру деген секілді. Бұның барлығынан өттік. Біз өзіміздің қоғамда керек екенімізді, жалпы біз ата-аналармен бірлескен жағдайда ғана жаңағы айтып өткен мәселелердің барлығын, шешімін, түйінін тарқата алатынымызды сездік. Ендігі миссия біз нақты бағыттарға өзіміздің күшімізді салу. Ол не? Сайтып өткен ерте жүктіліктің алдын алу. Біз қозғап отқан жыныстық сауаттылық, біз қозғап отқан суицидтің алдын алу, психологиялық көмектер, осы тағысын тағы басты деген бағыттарды өзіміздің алдымызға қойып отырмыз. Жай ғана тек аудиторияға кіріп, сөйлесіп қана кетіп қоймай, кез келген ата-анамен, өздеріңіз білесіздер ғой, ата-ана деген ұғым сала таңдамайды. Ол базарда да бар, біздің сауда орындарда да. Ол біздің электрлік жұмыстарда да бар, ол техникалық қызметкерлерде бар, ол мұнай саласында да бар, ол мынау біздің көшедегі таксист мамандарымызда да бар, қазір компаниялар болып құрылып жатқан. Яғни не деген сөз, осындай үлкен-үлкен кәсіпорындарға, үлкен-үлкен салаларға кіре отырып, формалдық тұрғыда емес, тек танысып, насихаттап айтып кететін ғана емес, пікір сұрай отыра, ұсыныстарын ала отыра жұмыс жасайтын үлкен бір жоспарлар күтуде бізді. Оның барлығын кері байланыс күтеміз. Яғни мен бағана сөзінің басында неге айтып отырмын? Бірлескен жағдайда ғана айтып, бұл нәтижеге жетеміз. Кешегі форумда да біз аймақта өткен тазалық өмір айнасыз деген, яғни репродуктивті тәрбие беру процесіне байланысты үлкен 3 айлық жобаның қорытындысын айттық. Сол жерде де біз проектінің жалпы жобаның нәтижесімен бөлісіп жатқан кезде осы жобаның аясында шыққан өнімдерді, осы жобаның нәтижесімен болған дүниелерді біз айта бергеннен біз жобаның түбіне жете алмаймыз. Өзінің нәтижелігін толық көре алмаймыз. Қандай жағдайда көре аламыз? Сізбен біз бірлескенде ғана біз осы жобалардың өміршеңдігін ұзартамыз деген сөзді қайта-қайта басып айтып отырдық. Және оны әрбір ата-ана шынымен де қабылдап, біздің өңірде де болса екен деп. Мен бір ғана мысал айтайын, уақыт тығыз болса да. Бүгін ғана Жамбыл облысынан маған хабарласты. Кешегі форумның нәтижесі деп ойлаймын. Жамбыл облысына келіп, сіздерде өткен жыныстық сауаттылық турасындағы ата-аналар мен жасөспірімдерге арналған жобаны 10 күн, уақытыңыз қысқа болса 5 күн бізге келіп өткізіңізші. Бізбен жобаның нәтижесімен, материалдармен таныстырып, осы бір методикаларды ұсыныңызшы, ата-аналардың барлығын жинаймыз, біз дайынбыз деген ұсыныс келді. Мен ойлаймын, бұл жайдан жай емес, бұл тектен тек емес. Демек, бәріне керек. Демек, бәріне керек. Қоғам бұған қажеттілігін сұрап отыр. Жағадан ұстап, етектен тартып отыр, жалпақша айтқан кезде. Біз бірлесуіміз керек, миссияны орындауымыз керек. Алты алашқа, жеті жұртқа бұның барлығын
бүкпесіз баяндауымыз керек. Біз сонда ғана өзіміздің мақсатымызға жетеміз деген. Бағдарлама төрінен табылып, мазмұнды сұхбат құрғандарың үшін сіздерге алғыс айтамыз. Енді бұл жалпы форум аясында болсын, сенімен болашақ қоғамдық бірлестігінің алдағы уақыттағы жұмыстары болсын. Біз алдағы уақытта да талқылайтын боламыз әлі де. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз, аман сау болыңыздар. Эфирде хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Бастың құшуы жағымсыз сезім. Бұл жағымсыз сезімнен арылу үшін оның пайда болу себебін анықтау маңызды. Ендеше бас не үшін құшуы мүмкін, бірінші байлық айдарына. Қайызға қадетте себориялық дерматит дамуының себебі болады. Қайызға құрғақ, аралас және майлы болуы мүмкін. Ем оның түріне қарай таңдалады. Егер басты ыстық сумен жиі жуса, фенді жиі қолданса, климат ауыстырса және тағы басқа жағдайларда бас терісі құрғап кетеді. Қышығаннан бөлек адам басын жуып болғаннан кейін терісі тартылып тұрғандай сезімде болуы мүмкін. Бұл жағдайда бас терісін арнайы құралдармен қосымша ылғалдандыру ұсынылады. Аллергияда басты қышытады. Әдетте шаш бояуына немесе басқа да шаш күтіміне арналған құралдарға аллергиялық реакция туындауы мүмкін. Егер аллергияға бейім болсаңыз, әркез құралдардың құрамын мұқият оқуыңыз керек. Сондай-ақ жаңа құрал пайдаланар алдында тест жасаңыз. Құралдың кішкене бөлігін шынтақтың ішкі бетіне жағыңыз. Жүйке жүйесіне артық күш түсу тері қышуына әкелуі мүмкін. Бас қышуының себебі күйзеліс екенін білдіретін бір белгі, ол бір уақытта пайда болып жоғалады. Өздігінен емдеу ұсынылмайды. Бас қышуы мазаласа, трихолог маман көмегіне жүгінген жөн. Соңғы жылдары қоғамда емделудің хиджама деп аталатын жаңа түрі пайда болды. Халық арасында кең таралған емшара ағзаны арамғаннан тазартады деген пікір бар. Ол қаншалықты рас, организмге пайдасы мен қарсы көрсетілімдері қандай деген сауалдарға жауап алу үшін әріптесім хиджама жасаушы маманмен тілдесіп қайтқан болатын. Экранға зер салайық. Қазір бас ауырып, балтыры сыздайтындар арасында хиджама емі жиі қолданылады. Хиджама қаналдыру арқылы ағзаны түрлі аурулардан емдейтін емнің ежелден келе жатқан түрі. Хиджама жасау кезінде адам бойындағы қан алмасу жақсарып, арамғандар сыртқа шығып, барлық жасушалар жаңарып, ағзаға оттегі мен нәрлі заттар тарайды. Көптеген аурулардың емдеуге жол ашатын болады, қазір біраз медициналық орталықтарда жүргізіледі. Біз қазір осындай орталықтардың біріндеміз және сіздерге хиджама туралы толық ақпарат беретін боламыз. Каналдырудың пайдалы екенін әлем елдеріндегі медицина мойындап отыр. Уақытылы каналдыру арқылы ағза жұмысы жақсарып, дене сергектікті сезінеді. Сондай-ақ, адамның тері ауруларына, қатерлі ісігіне, асқазанға, бүйрекке,
көз көруінің нашарлауына, бастың сақинасына, тілдің күрмелуіне, теміреткіге, іштің кебуіне, аяқ-қолдың қан айналымына тағы сол сияқты басқа көптеген ауруларды емдеуге шипалық қасиеті бар. Хиджама есте сақтау қабілетін жақсартады, сана-сезімді айқындайды. Сонымен қатар хиджама туберкулез, простатит, арқа ауруы, қалыпсыз қан қысымы, бас ауруы, иммунитеттің төмендеуі, тамырлардың тарылуы, мойын және иық аурулары, геморрой, бұлшықет аурулары, ревматизм, жүрек аурулары, буын ауруларын емдеуге көмектеседі. Хиджама деген біз негізі араб тіліне аударғанда сору деген мағынаны білдіреді. Яғни біздің ағзамызда, ағзамыз негізі ылғи біздің қозғалыста болу керек. Ондай жағдайда біздің қан айналымыз реттеледі. Егер қозғалыссыз жағдайда қалғанда адам ағзасындағы қаны қоңырланып, қан айналымына кері әсер етіп, қан қоюлануын алып келеді. Бұған біздің банканың көмегі ағзадағы тек қою қандарды ғана сорып алады. Бұған келетін пациенттерден біз алдын ала келер кезде пациенттің гемоглобин, яғни анемия ма, соның барлығын тексеріп алуымыз керек. 20 жастан төмен және 70 жастан жоғары пациенттерді біз қабылдай алмаймыз. Және бұл хиджама біздің ата-бабаларымыз шерпе және мүйізбен қан шығару деп атап кеткен болатын. Олар да кезінде жаңағы қан қысымы және қан қоюлануы кезінде және де жоғары қан қысымы кездерінде, бас ауырған кездерінде осы емді олар ата-бабаларымызда қолданған болатын. Хиджама жасау кезінде ауру жұқтырып алуы мүмкін. Яғни біз қанмен тікелей байланыста жұмыс істейміз. Яғни неше түрлі қанның инфекциялары да болады. Әр пациентпен мұқият түрде жұмыс істейміз. Және мына банкаларға келетін болсақ, әр пациенттің өзінің жеке банкісі болу керек. Яғни бір адамға бір банкі, гигиена деп айтамыз, әр пациенттің өзіне жеке-жеке бір банкіда болу керек. Хиджаманы жылдың 4 мезгілінде профилактика ретінде алуға болады. Адамның қан қысымы жоғары кісілерге бастапқы 6 ай бойы айына 1 рет алып отырған дұрыс. Хиджаманың техникасын дұрыс жасамаса, адам көп мөлшерде қан жоғалтуы мүмкін. Сонымен қатар, денеге зақым келіп, тыртық қалып қоятын жағдайларда кездеседі. Сондықтан, хиджама жасату үшін маманды таңдағанда оның медициналық біліміне, тәжірибесіне ерекше мән берген дұрыс. Иә, денсаулық зор байлық. Бүгінде денсаулыққа қатысты емдердің ішінде көш бастап тұрған бұл массаж процедурасы. Дұрыс жасалған массаж ауру адамның жүрек қан тамыры жүйесінің қызметін жақсартады, тамырларды біртіндеп кеңейтіп, қан айналымын тездетеді. Слап сипаудың әсерінен тері тазарып, тер және май бездерінің қызметі жақсарады, шаршаған бұлшықеттердің қызмет ету қабілеті артады. Массаждың мұнан өзге тағы қандай пайдасы бар? Массаж маманын қалай таңдаймыз? Балалар массажының маңыздылығы неде? Осы сауалдарға жауап беретін қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Кәсіби массаж мамандары Айгүл Шадаева және Света Өміртайқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді бүгінде басы ауырып, алтырсыздаған кез келген жандар қазіргі таңда ең енді танымал дейміз, бір жағынан пайдалы, бір жағынан тиімді массажға барады. Бізді массаждың осы жаңа айтып жатырмыз ғой, көптеген енді қан айналымын жақсартады, әртүрлі ауруларға ем деп, тағы біз білмейтін қандай пайдасы бар массаждың? Қазіргі кезде адамдардың көптеп денсаулықтарын біз жақсарту мақсатында осы массажбен адамдардың денсаулығын жақсартып жатырмыз. Ол кезде бізге көп кісілер келеді массажға, бірақ бізде именно лечебный оздоровительный массаж. Біз соны қазіргі кезде парафин банкімен емдеп адамдарды аяққа тұрғызып жатырмыз. Көбінесе бізге остеохондрозбен, даже инсульт алған давлениемен кісілер келеді. Біз сол кісілерді кәдімгідей денсаулықтарын жақсартып 100%-ға дейін. Көптеген кісілер даже балдақпен келеді, біз сол кісілерді аяққа тұрғызып осы массаждың көмегімен солай көмектесіп жатырмыз. Бізде қазір Қызылордада 50%-ға дейін бізді осы деммассаж орталығына келіп емделуде. Сонда Айгүл ханым, былай айтайықшы, енді қала тұрғындарының көбісі массаж маманы, яғни сіздерге қандай шағымдармен келеді ең бірінші? Бұл енді буындардың салқындап қалуы, қабынуы деген сияқты, мұнан өзге қандай массаж түрлері бар? Көбінесе сол буын ауруларымен, остеохондрозбен, сосын давление жоғары кісілер келеді. Сол давление жоғары кісілерді біз сол массаж көмегімен емдеп жазып жатырмыз осы қанда. Сөйттім.
сенді ересек массаж жасаушылар, ересек адамдарға давление мен келетте жатыр, яғни инсульттан кейін қайта қалпына келу процедурасында сіздерге жүгінетте жатырмыз. Бұндай кезде қандай жалпы массаждың түрлері қолданылады? Бізде мысалы инсульт алған кісілер келіп жатады. Оларды біз массаж бірінші парафин қоямыз, парафиннен кейін массаж жасаймыз, содан кейін банка қоямыз. Сол процедурамен жақсы болып атқан кісілер көп бізде. Инсульт алған кісілер. Бірақ оның күнінен үш курс алады, содан кейін жақсы арады ол кісілер. Үш курс алады? Иә. Yeah. Әр курстың күні қанша болады, және бұл қанша уақыт аралығында жалғасуы? Әр курсы 10 күннен болады, 1 сағат. 10 күннен кейін қанша уақыт демалу керек? 10 күн демалады, 10 күннен кейін қайтып келеді. Бұл процедураны алған кісілер дәрі-дәрмекті врачтың алдына даже бармайтын болады кейінше. Дәрі-дәрмексіз ем бізде. Мысалы, көп балалар келеді. Балалар негізі ана құрсақта 9 ай бойы жатқан себептен олар ана бүктетіліп жатады ғой. Біз соны жағы бүктетіліп жатқаннан аяқтары қисайып қалады, мойындары қисайып тұлады. Біз соны осы массаждың көмегімен көп балаларды аяққа тұрғызып жатырмыз. Әсіресе дисплазияда бізде 100%-ға дейін нәтиже шығады. Балалар массаж жайлайдайықшы, енді қазір жаңа дұрыс айтып жатырсыз, бала дүниеге келеді, дүниеге келгеннен бір жасқа дейін де, одан кейін де біз баланың дұрыс еңбектеп кетуі, әрі қарай дұрыс жүріп кетуі, ондан қалды тілінің дұрыс шығуына дейін біз массаж жасаймыз осы орайда. Балаларды сізге көбінесе неше айдан бастап алып келеді, және бізде массаж жасауға неше жастан бастап рұқсат етіледі? Негізі бала туылғаннан массаж жасауға болады, бірақ көп жағдайда сол 40-нан шыққаннан кейін 1,5 айда алып келеді. Даже бізде балалар қазір көп деген балалар сөйлемей қалады ғой, сол балаларды электрофорездің көмегімен біз жаңағы балалар, кейбір балалар тілі күрмеліп қалатын балалар бар бір. Ол бірақ негізі іштен туа бітті, солай туылады. Өйткені мына басқа баратын тамыр бар, екі тамыр. Соны жақсылап массаждаған кезде ол бала қалыпқа келеді. Бірақ та сол электрофорез салған кезде соның точкасын білу керек та. Электрофорез салу деген осындай деп сала беруге болмайды. Біз соны жағы медицина өзіміз медработниктеріміз соны нақты точкілеріне салып массажын жасап көп деген балалар келеді. Қандай жиі проблемамен келеді? Дисплазия болсын, тілі шықпау болсын? Көбінесе сол дисплазиямен келеді. Дисплазияны сол 100%-ға дейін бізде емделеді. Сосын райондардан келеді. Көп кісілер райондардан жаңа балалары дұрыс сөйлей алмай жүреді, тілдері күрмеліп тұрған балалар болады ғой. Соларда кәдімгі сол электрофорезін массаждың парафиннің көмегімен біз сол емдеп жатырмыз. Сосын үлкен кісілерде мысалы Астана, Алматы аралап жүрген кісілер болады, аяғына укол салып жаңағы несіне, тізесіне. Сол кісілерде балдағын тастап бізде көптеген кісілер емделіп жатыр осы массаждың көмегімен. Енді қазір жалпы массажды біз аламыз ғой, алғаннан кейін қандай да бір күтімді біз қатты күтінеміз деп айта алмаймыз, өйткені бір 10 күн қабылдаған массаждан кейін бізде барлығы жақсы болады, сосын біз барлығын қайтадан ұмытамыз. Ауыр көтерме, салқын ұстатуға болмайды деген сияқты күтімді ұмытып кетіп жатамыз. Алайда массаждан кейін күтім қандай болу керек жалпы? Бізде ондай қатты бір күтіну қажет етпейді, өйткені біз бірінші парафинге әдемілеп ораймыз, терлетеміз, терлегеннен кейін барып массажын жасаймыз точкасымен. Одан кейін банк саламыз, оған дейін уже дене суығаннан кейін сыртқа кәдімгідей өзінің киімімен шығып жүре береді. Өтіп жаңағы киіну ондай күтімді қажет етпейді. Түсінікті. Света ханым, енді сіз массаж маманы болып жұмыс жасап жатқаныңызға қанша уақыт болды, және көбінесе сізге келетін науқастардың қандай проблемалары бар? Маған енді 2 жыл болды негізі. Көбінесе остеохондроз ғой.
сондай мен келеді. Буын аурулары, аяқ аурулары, қазір бізде Қызылордада көбінесе аяқтар ауырып, әйел кісілердің көбінесе. Орта жастағы әйел кісілердің барлығы тізе қысумен барады. Барлығы аяқ ауырады қазір. Әйел кісілердің сосын арқалары, желкелеріне хока шыққан кісілер көп қазір бізде. Соларды емдейміз. Емдеп, енді 10 күн курсын алып, сөйтіп емделіп кетті. Қалай емдейсіздер? Парафин, массаж, сосын банка. Бір сағатқа созылады массаж. Үшеуін барлығын бірден алына ма? Бірден. Бізде көп кісілер жағы өстіп келеді ол проблемасымен. Біз бірінші айтқан кезде олар сенбейді, бірақ бір сағаттық массажда уже нау деген керемет екен деп, бізге сол 10 күнге кәдімгідей жылдап массаж алатын кісілер бар. Давлениемен врачтың алдында дәрілер ішіп, дәрілерін қойып кеткен кісілер бар. Мен өзім кезінде осы грыжамен, әсіресе грыжамен көп бізде Қызылордада. Грыжамен осылай тұралмай жатқан жермен, осы процедурамен мен емделгенмін. Қазір ешқандай дәрі қолданбаймын осы массаждың көмегімен. Дәрсіз емге дәрігерлер керісінше грыжаның кезінде массаж жасауға болмайды, ол жерде мүлде тисуге болмайды деп жазды. Жоқ, негізі сам по себе ол грыжа ауырмайды. Именно сол ауырған жерде қан тамырлары қысылып тұрады да, қысылып, сол салқындап тұрады. Сол салқынды біз парафинмен жібітіп алған кезде адам ана терлеп тамырлары босайды. Босағаннан кейін біз банка қоямыз ғой. Ана банка тамырлары уже ашылғаннан кейін қан айналысы жақсарады ғой. Қан айналысы жақсарғаннан кейін уже адам негізі жүрекке, бүкіл ішкі ағзаларға негізі омыртқа арқылы нейрондар бар. Сол нейрондар арқылы қандар өтеді. Егер де ол жерде қысылып тұрған кезде, жағы грыжа қысып тұрады ғой. Сол қысып тұрған кезде қан өтпегеннен сол жерде застой крови болады. Застой крови болғаннан кейін сол жердегі қан уже шіріп, содан адам ауру сезімі пайда болады ше. Ал оны біз парафинмен жібіткен кезде кәдімгідей ауру сезімі бәрі кетеді. Даже бір сағаттық массаж алғаннан кейін бізде көп осы қызылордалықтар даже Астана, Алматыдан, Қарағандыдан бізде клиенттеріміз бар, осы пациенттеріміз бар. Сол кісілер айналып келіп, салқын тиген кезде бірден бізге келеді, ішіп жүрген дәрілерін қояды. Сондай да. Түсіндім. Грыжадан бөлек, қазір енді мектеп оқушылары болсын, отырып жұмыс жасайтын, сидящий образ жизни дейміз ғой, сондай жандар болсын, қазір бас мойын омыртқасының қисаюы бізде өте көп, енді біздің өзіміздің де арамызда өте жиі кездеседі. Мұндай жағдайда қандай ем көрсетіледі? Сол айналып келіп, сол біз бір массажбен емдеп жатырмыз. Массаж парафин қоямыз желкесіне. Ана холқы тұрған, өткені балаларға көбінесе сол шейно-воротниковый зонаға мойын тұсына береді. Біз бірақ бала толық емделу үшін, емделіп кетіп, сабағын жақсы оқу үшін, асанкасы дұрыс болу үшін біз полный жасаймыз. Жағы врачтар тек шеяға, мойынына жасаңдар деп айтады ғой. Бірақ біз өзіміздің методикамыз бар. Өйткені бізге результат керек та. Адам қалыпты жағдайда өмір сүру үшін, сол үшін біз полный денесіне жасаймыз. Нәтиже керемет. Осы кезде бізде Байқоңырдан кісілер көп келетін. Енді біз сол Байқоңырдан ашып жатырмыз, чтоб Байқоңырдан екі ортаға, Қызылордан екі ортасына жүрмес үшін. Енді будущем бүкіл қаладан осы методиканы пайдаланамыз ба деген бізде жоспарымыз бар. Айгүл ханым, мен сұхбат соңында сұрайықшы, сіз маман дайындайсыз. Яғни массажда мен үйренгім келеді, және мен басқаға пайдамды тигізгім келеді деген жандар сізге көп келе ма негізі? Әлде оған арнай бір медициналық білімі бар жандар болу керек? Жоқ. Негізі массаж жасау оңай. Үйреніп алсаңыздар да оңай, бірақ желание болу керек та. Оны істі сіз сезініп, жақсы көріңіз керек та. Кейбір кісілер реклама мен маркетингпен кіріп кетіп жатады. Басқа сырттан келген оқу орындарына кіріп жатады. Бірақ кейіннен
Айгүл апай маған точкасын көрсетіп жеріңізші деп, басқа жерден оқыған, бірақ бізге сөйтіп, сіздерге практически үйренуге келуге болама деп, қайтадан оқып жатқан қыздар, жігіттер болады. Бірақ негізі, егер де осы методиканы үйренген адамдар, үйдегі, мысалы, ата әжелері ауырмас етті. Өйткені бізде көп кісілер, ер кісілер әсіресе далада жүріп, суқтайды ғой. Ол кісілерде суқтағаннан кейін седалищный нервке суқтет, остеохондроз болады. Сол остеохондроз жағы, ненің бойындағы, позвоночник, омыртқаның бойындағы салқынды именно парафинмен, банкмен алмаған кезде жай қолмен сипалау, массаж жасау ол аздық етеді да. Сол үшін осы методты көптеген біздің жастарымыз үйренсе екен деген осындай тілегіміз бар. Иә, тілегіміз бар. Өйткені үлкен кісілер, былай ғой, олар енді бұрынғының кісілері біле бермейді ғой, немен емделу керегін. Дәрілерді, мысалы, асқазан, бауырды, оны бүйректі отырғыза береді. Негізі химикатқа негізі жолымау керек деп ойлаймын. Осы массаждың көмегімен негізі көптеген ауруларды емдеп жазуға болады. Түсінікті. Енді біздің тікелей эфир уақыты аяқталуға жақын. Уақыттап келгендеріңіз үшін алғыс айтамыз. Жұмыстарыңызға береке, табыс тілейміз, аман сау болыңыздар. Қымбатты көрермен, бүгінгі бағдарламамызды біз осы жерден түйіндейміз. Сейсенбіде тікелей эфирде өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Сіздермен бірге болған мен Арайлым Шарапқызы. Амандықта жүздескенше.